ақш тарихында екінші рет әйел адам президент болуға бақ сынап көретін секілді камала харисті ресми қолдап жатқан партияластарының қатары көбейіп келеді байденнің орынбасары бір күннің ішінде сайлау науқаны үшін 100 миллион доллар жинап бүлгерді. одан бөлек кандидатурасын ұсынуға қажетті дауысты да жинаған рейтерс агенттігінің хабарлауынша қажетті 1976 дауыс болса камала харрис екі мың дауыс жинаған харристі ресми үміткер ретінде таңдау демократтар үшін үлкен тәуекел болмақ бірақ сайлауға жүз күн қалғанда оған балама болатын кандидат та жоқ дейді сарапшылар меншікті тілшіміз жалғас сәдібекұлы тарқатады джо байден сайлау жарысынан шыққаннан кейін ізбасары ақш вице президенті камала харис алғаш рет көпшілік алдында мәлімдеме жасады америкалық спортшылармен кездескен кандидат өзінің сайлау алды науқаны туралы тіс жармады тек қазіргі президентті мақтаумен болды джо байденнің соңғы үш жылдағы мұрасы қазіргі тарихта теңдесі жоқ бір мерзім ішінде иә қол шапалақтауға болады бір мерзім ішінде ол екі мерзім билікте болған президенттердің көпшілігінің мұрасынан асып түсті десе де харристе қарекетсіз отырған жоқ кешелі бері демократиялық партия жетекшілерімен конгресстегі белді депутаттар және штаттардың басшыларымен хабарласып көбінің қолдауына ие болды бір күннің ішінде сайлау науқаны үшін 100 миллион доллар жинап үлгерді алайда ресми үміткер атану үшін тамызда өтетін құрылтайда партия делегаттарының батасын алуы тиіс сайлауға небәрі төрт ай қалғанда бұл ақш сайлау тарихындағы ең кеш ұсынылған кандидат болмақ сауалнамалар американдықтардың трампқа да байденге де көңілі толмайтындарын көрсетті трамп та жас емес сондықтан камала мұны ұтымды пайдалана алады ол жаңа тұлға жаңа буын трамп сотталған қылмыскер ал харрис кәсіби прокурор бұл контраст демократтар үшін жақсы болады деп ойлаймын ақшта соңғы жүз елу жыл ішінде елуге жуық әйел президент болуға ұмтылып көрген бірақ тек хиллари клинтон ғана демократиялық партияның ресми үміткері ретінде сайлауда бағын сынап көрді алайда трамптан жеңілді камала Харрисінде оған қарағанда ел ішіндегі танымалдығы төмен бірақ сарапшылардың пікірінше қазіргі сайлаушылардың 70% пайызы әйелдер екенін ескерсек әйел құқығы үшін күресіп жүрген саясаткер ретінде және ақ үйдегі алғашқы қара нәсілді екінші лауазымды тұлға ретінде камаланы қарашадағы сайлауда қолдаушылар қатары аз болмайды жалғас сәдібекұлы ақш вашингтон